Оңтүстік Қазақстан облысындағы ірі тігін фабрикасы енді қыз келіншектерге арналған әлемдік үлгідегі сырт киім тігуді қолға алды. Қазір жергілікті мамандарға германиялық дизайнер жаңа брендтер үлгісін пішуге көмектесіп жатыр. Шетелдік тәжірибелі тігіншіні облыстық кәсіпкерлер палатасы аға сарапшылар қызметі атты халықаралық бағдарлама аясында шақыртқан. Неміс дизайнері фабрика мамандарына тегін кеңес беруде. Ятта Хайдельман зауыт қызметкерлеріне дәстүрлі нақыштарды сақтай отырып, заманауи үлгідегі сырт киімдер тігудің қыр-сырын үйретіп жатыр. Қазірдің өзінде дизайнерлер қыз-келіншектер пальтосының 12 үлгісін жасап үлгерді. Оның 8-і өндіріске дайын. Отандық өнім қазан айында ішкі нарыққа шығарылады. Әзірге оған қажетті шикізат Түркия мен Италиядан әкелінуде. Көздің жауын алатын классикалық киімдер ою-өрнекпен көмкерілген. Айта кетерлігі, отандық өнім импорттан 20-30%-ға дейін арзан болады. Сонымен қатар тараптардың енді ерлер және әйелдер костюмінің үлгісін көбейтпек ойы бар. Дизайнерлер көп ұзамай-ақ ерлердің де пальтосын тігуді жоспарлап отыр. Менің ойымша бұл кәсіпорынның болашағы зор. Өйткені мұнда қолының қиюы бар тігіншілер еңбек етіп жатыр. Олар әрбір өнімнің сапалы болып тігілуіне мән береді. Біз қазір бірігіп сырт киімнің озық әлемдік үлгісін жасадық. Олар қысқа және ұзын әйелдер пальтосы. Тігіншілер оңды нәтижеге қол жеткізеді деп ойлаймын. Қазіргі уақытта біз әйелдерге арналған 12 түрлі пальто деп айтамыз, сырт киім, соның үлгісін жасап жатырмыз. Бір ай, екі ай көлемінде Алла қаласа Қазақстан халқына өзіміздің ұлттық мына ой өрнектермен әсемденген сәнді пальто үлгісін әйелдерімізге, қыз келіншектерімізге ұсына аламыз.